Моноқала. Соңғы жылдары бұл терминді жиі естіп жүрміз. Қазақыласақ, шағын шаһар. Мағынасы бір немесе бірнеше кәсіпорынның маңайына топтасқан. Экономикалық және әлеуметтік жағдайы сол кәсіпорындарға байланған қалалар. Мұндай шаһарлар кеңес одағы тұсында тұрғызылды. Кейін бастарынан бағыт айып, базар тарқады. Сондықтан қазақ билігі 2012-2020 жылдарға арналған моноқалаларды дамыту бағдарламасын қабылдауға мәжбүр болды. Қазір 27 моноқала бар. 1,5 миллион адам тұрады. Шағын шаһарлардың саны жөнінен Қарағанды облысы көш басында тұр. Үлесіне 8 қала тиесілі. Екінші орында 4 шағын қаласы бар Шығыс Қазақстан мен Қостанай облыстары тұр. Жамбыл мен Павлодар облыстарында 2-ден. Қалған облыстар 1 қаладан. Соңғы 2 жылда шағын шаһарларға дем беру үшін мемлекет қазынасынан 50 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Индустрияландыру картасы және бизнестің жол картасы 2020 аясында 20 моноқалада 114 жоба іске асып жатыр. Ал Алматы облысында жалғыз моноқала бар. Текелі, Талдықорғанның іргесінде жатыр. 70 жылдық тарихы бар Қорғасын мырыш комбинатымен әйгілі. Барғандар білер, Текелі көз тоят таппас табиғатымен де тамаша. Шағын Швейцарияға телінуі тегін емес. Текеліге Әсем Изатқызы барып қайтты. Текелін іздеген қиналмай-ақ табады. Халқының жазық қабағы. Жоңғар Алатауы жоталарында орналасқаны сол бағы. Талдықорғаннан шықсаңыз, 40 шақырым жерде тұр. Қора, Шажа және Текелі дейтін үш өзенің қосылған жеріне барыңыз. Текелі сол маңда. Алматы облысындағы жалғыз моноқала осы Текелі. Кезінде бұл жерде сақалын таудың самалына желпітіп, жартастардың ұшар басында секейіп тұратын тау текелер көп болғанды. Содан Текелі атанып кеткен. Бұл кездегі моноқала бір кездері жабық қала болған деседі. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Текелінің Қорғасын мырыш кені соғысқа аса қажетті шикізат болған. Әрине қашанда стратегиялық маңызы зор жер оқшау ұсталады. Текелі көркем, шырайлы һәм ырысты жер. Бұрын жабық, қазір ашық қала. Моноқала бағдарламасы мына қаланың және экономикалық дамуына үлкен қарқын қосып отқаны. Адамның саны көбейіп отыр. 2014 жылы 590 адамға көбейді. Олды мен ойлаймын, өте жақсы көрсеткіш. Әлемдегі ең ұзын көше Йонге Стрит саналады. Канаданың Торонто қаласында орналасқан. Әлемнің рекордын бұзған бұл жолдың ұзындығы 1896 шақырым. Ал ТМД-дағы ең ұзын көше Қонаев атында. Қазақстанның тартымды текелісінде орналасқан. 35 шақырым болатын сол көше ешқандай бұрмасыз. Тіптік ұзыннан ұзын созылып жатыр. Текелі моноқаласы 4 бағыт бойынша дамып келеді. Өңірде әуелі өнеркәсіп саласының өркен жаюына күш салынбақ. Ол үшін біз инвентаризация жасадық. Инвентаризация жасап, бос жерлерімізді белгілеп, және инвестиция тарту үшін, және жобаларды енгізу үшін осы жерлерді бөліп атырмыз. Жоба демекші, Текеліде ең үлкен жоба шойын зауыты салынып жатыр. Бұйырса, биыл ашылады. Бүгінге дейін оған 2,5 миллиард теңге инвестиция құйылды. Зауыт толық қуатына шыққанда 800-дей жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл бір Текеліге емес, бүтіндей бір елге керек ірі шойын зауыты болады. Жылына 400 мың тонна шойын шығарылады. Екі домның пештеріміз осы жерде салынады. Менің артым тоннаға екі домның пештің фундаменттері құйылды. Анау колонналардың армировка дейді, оның бәрін бітірілді. Енді қазір сіз көріп тұрыңыздар, мына жердегідей мынаның да апалықтан құйып болғаннан кейін мына жерде апалық орнатып колонналарын құямыз. Құдай қаласа сол план бойынша айтып отырмыз, сол план бойынша келе жатырмыз. Мына жақта тұрған мынау зданияларымыз, ескі здания, мынаның барлығы бұзылады. Оның орнында жаңағы бір соны цех дейді, сол салынады былай қарай. Сонда жаңағы генплан бойынша біз айтқанымыз дайын жаңа агломерация осы жерден бастап бері қарай келеді. Мынаның қазір мына өзің көріп тұрсыздар, мына жерде техникалар жұмыс істеп жатыр ғой, соның орнында бері қарай бункерлер тұрады. Шойын зауыты агломерациялық цех қана салынбай, 2020 жылға дейін Текеліде тағы талай табысты нысан бой көтереді. Мұны қаланың мисбон жоспары бойынша бізде мынау металлургический завод ашылады. Содан кейін жаңағы агрокомплекс болады, аткорм база саламыз деп отырмыз. Содан кейін жаңағы мына жерде мынау электромаргенс бар, бізде отырған сол электромаргенс. Осы 30 заводтар бар. Бірінші траншта 5-6 мегаватт берілетін электроэнергия салынады. Ары қарай жаңағы ненің көлеміне бойынша мына домна пештің шыққан газының көлеміне бойынша ары қарай көбейтуге болады 36 мегаваттқа дейін. Моноқаланың оңалуына оң нәтиже беретін екінші бағыт шағын және орта бизнесті дамыту. Қазір Текеліде кәсіпкер көп, саны 3 мыңға таяйды. Еңбек етіп жүрген жандарға демеу болады.
болып, мемлекет қыруар қаржы бөлді. Республикалық бюджеттен субсидияға 33 миллион, ал микрокредитке 170 миллион теңге бөлінді. 9 миллион теңге еш қайтарымсыз грант есебінде берілді. Мырзағалиев Разбек 2 миллион ақша алып, спорт клубын салып, жаттығу залы мен фитнесі бар. Қазір Текелінің жастары Разбек кәсіпкерге разы, ал Байболат түбінде бай болады. Жиһаз жасайтын цехы бар. Мемлекеттен 2 миллион теңге грантты жеңіп алып, сол ақшаға ағаш кесетін мынастановты сатып алды. Осыдан 40 шақырым жерге Талдықорған облыс орталығына барып кестіретінбіз. Қазір өзіміз материалдарды әкеп, өзіміз жұмыс жасаймыз осы қалаларға. Комбинат, балабақша, сондайларға жиһаздар жасаймыз. Субсидияның көмегі тиді. Осындай жас кәсіпкерлерге өте ыңғайлы, өте қолайлы. Текеліні табысты ететін үшінші бағыт ол тұрғындарды жұмыспен қамту. Мына біздің кәсіпкерлермен жұмыс істеп жатырмыз. Олар мына жас мамандарды алып, ары қарай үйретіп, мемлекет тарапынан 35% жалақылар төленеді, өздері ары қарай жалақысын төлейді, үйретіп, болашақта өзіне жақсы мамандарды тәрбиелеп, білімін беріп, өздеріне қалдырады. Төртінші бағыт инженерлік инфрақұрылымды қалпына келтіру. Мұны қала болғасын, Текеліде жылдар ойы жылу жүйесі болсын, кәрі жүйесі дейсіз бе, тоқпа бәрі жөнді-жөнді көрмеген, жолдарды әбден көнерген, енді осы жұмыстарға жіті мән беріле. 2013 жылы 35 мың шақырым асфальт төселсе, былтыр 75 мың шақырым жол жөнділген. 2015 жылға да жоспар жаман емес. Ал шағын шаһардың жылу жүйесі жолға қойылмаған. Қаладағы 77 шақырым жылу жүйесінің 80-85% тозып кеткен. Сол үшін биыл Алатау және Достық шағын аудандарындағы магистральдық жүйелер жөндеуден өтеді. Ештен кеш жақсы ғой. Текелінің табиғаты тым тылсым. Туризм саласын дамытуды қалап тұр. Былтыр қалаға туристік қызметтен 85 миллион теңге табыс түскен. Бұл әлбетте шаһардың салықтық базасын күшейтуге, жұмыспен қамтуға үлкен әсерін тигізіп отыр. Туристік салада біздің қалада инфрақұрылым бойынша 8 объект жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде жаңағы 4 гостиницамыз бар қаланың ішіндегі санаторий, профилакторий, Текелі. Осы жылы жаңа біз балаларға арналған туризм орталығын аштық. Осының бәрі жаңағы біздің болашақта қаламыздың туристік салаға бейімділігін, жаңағы өзінің дәрежесін жоғары деңгейге жеткізеді деп ойлаймыз. Бұл балаларға арналған туризм орталығы заманауи, жаңа, жалғыз. Моноқалаларды дамыту бағдарламасы бойынша салынған. Үш бағыты бар. Әуелгісі өлкетану, екіншісі велотуризм, соңғысы тау тасқа өрмелеу. Биіктікке шыққан сайын мен жақсы көңіл күйде боламын. Маған бұл туризм спортмен айналысқан ұнайды. Дамудың даңғыл жолына түсті Текелі. Осы қарқынымен алысқа шабады шағын шаһар. Сөйтіп Текелі әлі талай адамды телмірдеп, табиғатына табындырады. Әсемизат қызы, Апта Кезет.